Ormanda tülküme koyan ömür sürüptü. Tülkünün ışığı bozdan, al koyanın ışığı ağaçtan boluptu. Kökten gelip kün жылынғанда tülkünün ışığı әрине birden еріп кетіпті. Жаураған tülkü koyanға келеді. Koyan ümni kırgınız kişkine soğanay. Şәрәй екіміз тоспыз ғой. Жылпос түлкі осылай алдап сулап аңқау қоянның үйшігіне кіріп алып, ақыры оны үйіне қуып шығады. Қоян жылап далада қала береді. Қоян жылап келе жатып, иттерге кезігеді. Koyansan саған не ол? Жыламағанда қайтемін, түлкінің мазы еріп кетіп, менің жылағашымды тартып алды. Енді міне баспанасыз қалдым. Қаппені зөлбесақ етсем. Ит пен қоян қоянның үйіне қарай жолға шығады. Түлкі қоян еді жоқ. Жоқ, мен шықпайын. Мен шықсам сендерге жаман болар. Иттің үрейі ұшып кетті. Базаманда қашып құтылуды ойлап, тайып тұрды. Қоян, мен саған көмектесемін. Үйі жоқтың күйі жоқ деген. Қоян қаңғи шаршап, тағы да жылай бастайды. Жылап отырған мезетте алдынан аю шығады. Қоян, не болды? Жыламай қайтемін. Түлкінің мазы еріп кетті. Мені жылағашымды тартып алды. Жүрмін саған көмектесем. Жоқ, көмектеспейсің. Иттер де келді, көмектеспеймін. Сен де көмектеспейсің. Көмектесе аламын. Осылайша аю мен қоян қоянның үйіне келеді. Түлкі, шық! Босат қоянның үйін. Жоқ, мен шықпайын. Мен шықсам сендерге жаман болар. Аюдың үрейі ұшып кетті. Басаманда қашып құтылуды ойлайды. Қоян, сіз мен саған көмектесе алмайын. Амалы құрыған қоян тағы да жылай бастайды. Қараса жанынан алтын айдарлы әтеш өтіп бара жатады. Кукареку! Саған не болды? Жыламай қайтемін. Түлкінің мазы еріп кетті. Мені жылағашымды тартып алды. Жүр, мен саған көмектесемін. Жоқ, көмектесе алмайсың. Иттер де келді, көмектесе алмады. Аю келді, көмектесе. Жүр, мен саған көрсетемін. Көмектесе ал. Солар қоян мен әтеш қоянның үйіне қарай жолға шығады.
qo'yanning uyine kelib Çöp şapamı, tülkünü іздеп табамын. Qo'yanning uyinden chiqmasa, onu salg'incha şabamın. Çöp şapamı, tülkünü іздеп табамын. Qo'yanning uyinden chiqmasa, onu salg'incha şabamın. tulkining zarisi ush edildi. Kaz, kimdi gilavay? Aman savunda zida jo'nalaydi. Сөйтіп qo'yan ержүрек Атештің көмегімен қайтадан өз үйінде тұра бастайды. Атешпен qo'yan дос болады. Бай-бай. Thank you.